Атом электростанциясын салу заман талабы. Дамыған елдерде атомды адамзат игілігіне пайдаланып, электр энергиясын алуда. Ғалымдар мен жүздескен сенаторлар күн тәртібіндегі мәселені көтерді. Өзбекәлі Жәнібеков атындағы оңтүстік Қазақстан педагогикалық университетінде кездесу өтті. Жұмысшы топ атом электростанциясының маңыздылығын түсіндіріп, 6 қазандағы өтетін жалпы халықтық референдумға қатысуға шақырды. Сенат депутаты Нұртөре Жүсіп алдағы жылдарда энергетика саласында күрделі мәселелер туындауы мүмкін екенін айтты. Энергетика министрлігінің болжамдарына сәйкес 2035 жылы арай Қазақстандағы электр қуатын тұтыну 152,4 миллиард киловольт сағат болады. Алайда жұмыс деп тұрған электр станциялары тек 135 миллиард киловольт сағат энергия қамтамасыз ете алады. Бүгінде электр қуатының тапшылығын Ресейден келетін ағындар жауып тұр. Қазақстанның стратегиялық болашағына мына энергетикалық қауіпсіздікті қамтамасыз етуге бағытталған үлкен шара, сондықтан енді жалпы халық бұны түсініп отыр, аясының керек екендігін де түсінеді. Енді арнайы мамандарды даярлау мәселесі, құрылысты жүргізу мәселесі, оның барлығы осы референдум шешім қабылданғаннан кейін қолға алынатын шаралар. Болашақта дамыған елдерден қалып қоймауды қаласақ, АЕС жобасын ертерек қолға алуымыз тиіс. Мемлекет басшысы халықтың әл-ауқатын көтеру мақсатында шағын және орта бизнесті дамыту қажеттігі бірнеше рет айтты. Электр энергиясының тапшылығы болған жағдайда маңызды жобалар жүзеге асыру қиын болады. Сенатор Нұрлан Бекназаров аталған мәселені шешу үшін нақты қадамдар жасау қажет екенін айтты. Ақпараттардың барлығы ғылыми түрде негізделген, статистикалық мәліметтер болса беріп, және де халықтың көкейінде жүрген қозғалып жаңағыдай күдік тұрып жатқан мәселелер болатын болса, сұрақтар болатын болса, соны түсіндіріп, халыққа жеткізіп, яғни жалпылама түсіндірме жұмысын жүргізу мақсатында біз осы Шымкент қаласына келіп отырмыз. Бір топ сенаторлар мәжілісмен. Бізге атом электр станциясы неге керек деген мәселеде біздің электр қуатымызды толық қамтамасыз ету үшін бұл керек. Өйткені электр қуатынсыз біз күн көре алмаймыз қазір. Өйткені егер свет өшіп қалған жағдайда қандай болатынымызды бәріміз білеміз, түсінеміз. Сондықтан бізге электр станциясы АЭС керек деп біз жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Жиын барысында азаматтар өздерінің сұрақтарын қойып, тұшынды жауаптар алды. АЭС-ті қоршаған ортаға әсері және құрылыс жүргізетін елдер туралы сауалдар да болды. Штаб мүшелері бұл ауқымды жоба халықтық МАГАТЭ ұйымының бақылауында жұмыс істейтінін және бұл АЭС-тің қауіпсіздігіне кепілдік беретінін жеткізді. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.